Қазақстан мен Каспи жағалауы елдердің арасындағы жүк айналымының көлемі келер жылы екі есеге артып 200 миллион тоннадан асуы тиіс. Ал биыл бұл меже 130 миллион тоннаға жетуі мүмкін. Бұған Ақтау саммиті аясында көлік саласы бойынша орнаған ынтымақтастық туралы үкіметаралық келісім ықпал етпек. Назерке Абдрахманқызы сабақтайды. Күні кеше Ақтау саммит өтті. Соған қарамастан мамандар қол қойылған құжаттардың берер нәтижесін есептеп үлгерген. Каспидің құқықтық мәртебесінің анықталуы, оны жағалай орналасқан мемлекеттердің қайғайсына да тиімді. Бұл құжат Каспи бестігіне мүше 5 мемлекеттің экономикасына қан жүгіртіп алыс берістің ұлғаюына мүмкіндік береді. Әсіресе теңіз арқылы жүк тасымалдаушыларға қолайлы жағдай жасалмақ. Әр мемлекет тарифті белгілеу кезінде өздерінің көлік түрлеріне, мәселен, кеме қатынасына төмен тариф бекіткен. Ал шетелдік кемелерге тариф құнын 2-3 есе қымбат етіп белгілеген. Енді келісімге сәйкес барлық тасымалдаушыларға бірдей жағдай жасалады, әрі тариф құны төмендейді. Әрине, мұндай ықпалдастық Қазақстанға да тиімді. Жуырда ғана 40 мультимодальды торабы толыққанды іске қосылғанын ескерсек, жүк тасымалын арттыруға мүмкіндік бар. Қазақстанға үлкен мүмкіндік қолайлы жағдай туғызып отырған нәрсе бұл осы Каспий теңізі арқылы енді мұхитқа шығуға, Парсы шығанағы арқылы теңіздерге шығуға мүмкіндігін алып отыр. Яғни осы 5 мемлекет Каспий маңы мемлекеттері Каспий теңізі арқылы еркін мысалы кеме жүргізуге, еркін сол кемелермен еркін тасымалдауға үлкен мүмкіндіктер туып отыр. Сарапшылар конвенция ауқымды жобаларға инвестиция тартуға да ықпал етеді деп отыр. Себебі бұған дейін құқықтық негіз болмағандықтан қалталылар Каспий теңізі бойындағы ірі жобаларды қаржыландыруға күмәнмен қараған екен. Ал енді алаңдауға себеп жоқ. Инвесторлар мән беретін тағы бір мәселе ол қауіпсіздік. В этой конвенции, конечно же, нашли отражение в том числе. Конвенцияда қауіпсіздік мәселесі кеңінен көрініс тапты. Тек қана Каспий бестігі ғана осы конвенцияның негізінде теңіз аймағында әскери саяси белсенді бола алады. Ал өңірдегі өзге мемлекеттердің ондай құқы жоқ. Осылайша Каспий бестігі өзінің мүддесін бекітті. Қарт Каспийдің қойнауы тек мұнайға ғана толы емес. Ауқаттылар талғап жетін бекіренің әлемдік қорының 90% тіршілік етеді. Сондықтан конвенцияда теңіздің биологиялық байлықтарын сақтай отырып қоршаған ортаны қорғау мәселесі де ескерусіз қалмады. Сарапшылар бұл шаралар орынды екенін алға тартып, Ақтау саммитін тарихи оқиғаға балады. Назерке Абдрахманқызы, Ерлан Наурызбаев, хабар 24, Астанадан.